Ташкентте Қазақстан премьер-министрі Алихан Смаилов пен Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёев кездесті. Алихан Смаилов мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың ыстық сәлемін жеткізіп, екі ел арасындағы қарым-қатынас стратегиялық әріптестіктің жарқын үлгісі екенін атап өтті. Жоғары деңгейде болған келіссөздер кезіндегі уағдаластықтарды іске асыруды үкіметтер ерекше бақылауға алмақ. Сонымен қатар премьер-министр ынтымақтастық жөніндегі үкіметаралық комиссия отырысының қорытындысы туралы хабардар етті. Ондары өзара іс-қимыл әмеселелері егжей-тегжейлі талқыланып, жаңа инвестициялық және кооперациялық жобаларды іске қосу жөніндегі жұмысты жалғастыру туралы уағдаластыққа қол жеткізілді. Кездесу кезінде қазақ-өзбек шекарасында Орталық Азия халықаралық өнеркәсіптік кооперациясы орталығын салудың маңызды айтылды.